Шымкентте қатерлі ісікті ерте сатысында анықтайтын позитронды эмиссиялық томография орталығы ашылды. Мұндағы жоғары технологиялық медициналық құралдардың көмегімен енді онкологиялық және бас ми ауруларына дәл диагностика жасалады. Ядролық медицина орталығында позитронды эмиссиялық томографияның көмегімен обыр ауруының ошағын дәл тауып, емдік шараларды дер кезінде бастауға мүмкіндік туды. Соның арқасында жылына орташа есеппен онкологиялық сырқатқа шалдыққан 5000 адамның ауруын ерте сатысында анықтап, өлім жітім едәуір азаймақ. Сондай-ақ орталықта жаңа қондырғының көмегімен сәулелік терапия жүргізіледі. Линейный ускоритель бізде сәулелік терапия арқылы емдеуге мүмкіндік береді. Яғни біздер бұрынғыдай хирургиялық әдіспен емдемей, қазіргі таңда 2 мм-ден бастап ісік ауруларын емдеуге бізге мүмкіндік береді. Дәрігерлер қондырғылардың көмегімен күніне 30 адамның денсаулығын тексеріп шығалады. Онкологиялық аурухана жанынан ситуациялық орталықта ашылды. Осындай диагностика үшін шымкенттіктер 2 ай кезек күтіп, Астана мен Алматы қалаларына баруға мәжбүр еді. Адам өмірі 47 жастың төңірегінде болар, ал енді біз қазіргі сол жетістігіміз деп айтуымыз керек. Қазір 52-ден аса бізде адамдар осы ауырғаннан кейін өмір сүріп жатыр. Медициналық орталық мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында ашылды. Енді радиофарм препараттардың кеңейтілген желісін іске қосу көзделіп отыр. Сондай-ақ жоғары дәлдіктегі радионуклеидтік диагностика орталығы құрылады. Ядролық медицина мегаполисте медициналық туризмді жетілдіруге негіз болмақ. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Шымкент.